Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Эфирде бас тақырып, және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Сонымен ArcelorMittal Теміртау проблемасы басталды. Сол жақта біраз мәселелер болып жатыр. Компаниясының басшылары кеншілермен келісе алмай отыр, кеншілер жер астынан шықпай қалды. Енді наразылық шарасын ұйымдастырған қарағандылық кеншілердің жер астында отырғанына шамамен 2 тәулік болады бүгінгі күнге. Дәл осы тақырып талқылау үшін бүгін студияда Қазақстан Республикасы кәсіподақтар федерациясының федерация төрағасының кеңесшісі Ерлан Сайыров мырзаны шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Және сонымен қатар бізбен тікелей байланыста Шахтинг шахтасының кәсіподақ комитетінің төрағасы Айбек Тойбеков мырза телефонмен байланыста. Айбек мырза, мен естіп тұрсыз ғой? Алло. Естіп тұрсыз ғой? Керемет, керемет. Қазір Айбек мырзадан біз бірінші кезекте ақпаратты біліп алайық, қандай жағдай болып жатқан. Айбек мырза, жалпы ақпаратты айта кетесіз бе? Қазір келіссөз жүріп жатыр дедіңіз. Осы бірер минут бұрын сізбен хабарласқан кезімде сіз айттыңыз, қазір келіссөз жүріп жатыр. Сонда да уақытыңызды бөлдіңіз бізге. Айтып өтесіз бе? Қандай келіссөз жүріп жатыр? Не болып жатыр сонымен? Әлі екі жақ келіске келген жоқ. Келген жоқ. 100% көтеретін ақшамызды 30% көтереміз деп, сонымен басқа сөз болмайды деді. 30% болды. Біз 30%-ға келіспей жатырмыз. Сонда жігіттер шахтада отыр қазір. Қара 4 шахтада жігіттер отыр. 600 адам. Олар айтты, біз пока бізге 100% осы айлығымызды. Иә, айлығымызды көтермесе біз шықпаймыз деп. Басқа сөз жоқ. Аха, сонда жаңғы сұрақ сол. Біздің айлығымызды көтеру бітті. Сонда мен енді сұрайын деп отырған сұрақ, мысалға шахтада мына жер астында істейтіндердің жалақысы қанша шамамен қазір? Қазір ай сайын минимум средним 200 теңге алады олар. Орташа былай айтқан кезде 200 мың теңге, иә? Орташа жаман етіп тұр мен кішкене. Орташа жалақысы 200 мың теңге, дұрыс па? 200 мың теңге, иә. Сонда 400 мың теңге болған қалайды, иә? 400 мың теңге болған қалайды. Да, сон 400 мың келді, ана забочный участок Гроздар, олардікі кішкене 300 мың келеді, олардікі может быть 600 мың болады. Сондай болу керек. Сонда қазір сонда компания алдында жігіттер $1000 алып жүрген, $1000 девальвациядан кейін ол $500 болып қалды. Түсінікті, түсінікті. Бізбен байланыстар айтады, бізге 100% айлығымызды көтеруіміз керек. Түсінікті. Бізбен қазір байланыста болыңыз, енді қазір бізден алыстамаңыз. Біз дәл қазір Ерлан мырза мысалы бастамай тұрып, біз қазір Тамара ханымның пікірін берсек эфирге, Тамара ханымның пікірін тыңдасақ, бұл кісі еңбек және әлеуметтік қорғау министрі. Негізгі олардың сұрақтары еңбекақыны 100%-ға дейін көтеру мәселесі. Қазір ArcelorMittal-дағы еңбекақының ең төменгі мөлшері осы шахталарда істеп жатқан азаматтардың 208 теңге, ал жоғары мөлшері 326 теңгенің көлемінде. Бұл бірінші олардың требованиесі болып отыр. Екінші, егер де еңбекке жарамсыз болған уақыттары болатын болса, временно больничный листы дейміз ғой, соған 50%-ға, 100%-ға шейін оны уақытында төлеу мәселесін қарастырып жатыр. Қысқасы министр айтып отыр, минимум 208 мың, максимум 306 мың, 360 мың деді ма, сондай шамамен, нақты айтқан жоқ. 306 теңге, 202 теңге деді ма, яғни айтқысы келгені 1000 теңге ғой, қысқасы 200 мың теңге мен 300 мың теңгенің арасы деді Ерлан мырза. Енді сіздер кәсіподақ федерация ретінде нақты не айта аласыздар мына жағдайға? Біріншіден бұл шахтада отырған азаматтар, ол біздің азаматтарымыз, Қазақстан Республикасының азаматтар. Дұрыс. Біздің ағаларымыз, біздің інілеріміз. Сондықтан еңбекшілердің өзінің еңбек ақысын көтеру, еңбекті қорғау, немесе әлеуметтік мүдделерін жетілдіру талаптары біз орынды деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, кешіріңіз Ерлан мырза. Құрметті көрермен, сіз қазір міне телефонға қоңырау шалып жатырсыз, мүмкіндігінше WhatsApp-қа жазсаңыздар, сұрағыңызды береміз эфирден. Бұл жердегі ең негізгі мәселе, мынау еңбек дауларының көптеген аспектілері сол кәсіпорынның жұмыс беруші мен менеджментінің кінәсінен болып жатады. Енді біздің елімізде, мысалы үшінгі, тек қана бұл ArcelorMittal емес, басқа да ірі кәсіпорындар бар. Кейбір кәсіпорындарда осы еңбек даулары бейбіт түрде шешіліп жатады. Ол кәсіпорындар көбінесе мынау
ұжымдық шарт жасау аясында осы еңбек мәселелерінің барлығы соның аясында шешіледі. Ал кейбір кәсіпорындар менеджменті мысалы үшін ол сол еңбек ұжымдық келісім аясында бұндай мәселені шеше алмай жатыр. Осы бүгінгі таңда ең негізгі осы ArcelorMittal-дың ең негізгі мәселесі осы. Енді министрдің айтып кеткен сөзіне келетін болсақ, қосыласыз ба, келісесіз ба? Ол жердегі біздің жаңа шахтерлардың еңбек ақысы нақты айтатын болсақ 230 мың теңге. Максимум ба? Ол мысалы үшін 100% жоспарында орындаған кезде олар қолында 230 мың теңге алады. Содан кейін шахтерларда разряд деген бар. Әрбір разрядтың арасында 25 мың теңге өзгешелік бар. Яғни ең үлкен разряд ол жаңағы көбірек жалақы алады, ал содан кейін түсе береді, арасындағы жаңағы айырма 25 мың теңге. Түсінікті. Әрине, иә. Түсінікті. Ерлан мырза, мысалға қараңыз. Енді осы жерде заңды сұрақ туады былай айтқан кезде. Бізде орташа жалақы мысалға 200 мыңның айналасы, иә, мысалға орташа жалақы жалпы республика бойынша. Енді қараңыз, сұрақ мынандай. Орташа жалақыдан жоғары былай айтқан кезде, қазіргі алып жатқан. Енді әрине ауыр жұмыс сөзсіз. Бұдан да басқа ауыр жұмыстар бар мысалға Қазақстанда әртүрлі. Бірақ бізде шығып жатқан азаматтар нақты осы көмір кенішіндегі азаматтар. Себебі ол жерде Айбек мырза мен естіп отырсыз ғой, иә? Айбек мырза қайтадан хабарласыңыздар ма, режиссерлер? Қайтадан телефон шалсаңыздар өтініш. Мысалға енді қараңызшы. Бұл жерде үш департамент бар өзі. Көмір кеніші, темір, сосын болат. Енді осы тұрғыдан алған кезде қаншалықты неге дәл қазіргі уақытта неге бұл талап көтеріліп жатыр? Неге жылдың басында көтерілмеді? Иә, бұл жерде менің ойымша бұл осы еңбек дауынан басқа да бір мәселелер бар. Өйткені бұл азаматтар Қазақстан Республикасының азаматтары, осы Қазақстан Республикасының заңының аясында жұмыс атқару қажет. Енді ArcelorMittal-ға осыдан бір жарым жыл бұрын шетелден менеджмент кірген. Шетелдің менеджменттері мына біздің өзіміздің Қазақстанның менталитетін, Қазақстанның әлеуметтік мәселелерін білмейді. Олар жаңағы халықаралық стандарт деп өзінің стандарттарын кіргізуге ынталы болып жатыр. Міне осы жерде үлкен бір қайшылық бар. Менің ойымша мына біздің ірі кәсіпорындар осы кәсіптік циклды оңтайландыру немесе менеджменттің жаңа бір әдістерін кіргізу жүруімен шетелден менеджмент өкілдерін әкелуді тоқтату қажет. Өйткені Қазақстанның өзінің тек қана әлеуметтік емес, Қазақстанның өзінің мәдениеті бар, Қазақстанның өзінің халқының менталитеті бар. Міне осы тұрғыдан келген кезде осындай кішкентай ғана еңбек даулары елімізге үлкен әлеуметтік мәселелерді алып келу ықтимал. Енді қараңызшы, жаңа естіп отырсыз, компания тек жалақыны 30%-ке. Қазір мысалға Айбек мырза мен сөйлесе алмаймын деп телефонды қойды, құлағыма айтты. Айбек Тойбеков мырза Шахтинск шахтасындағы кәсіподақ комитетінің төрағасы. Ол кісі айтады, мен сөйлесе алмаймын, себебі қазір бізде былай орысша айтқан кезде жесткий келіссөз өтіп жатыр дейді компаниямен. Енді қараңыз, олар айтып отыр, 30% өсімді ғана көтереміз деп отыр. Енді 30% дегеніміз 200 мыңды алатын болсақ, 230 мыңды. 200 мыңды алатын болсақ, мысалы 260 мың теңге болады, де, шамамен. 260 мыңға өсіреміз деп отыр. Енді жалпы бірден, жалпы кеншілердің де, мысалы кеншілердің де, бірден 100%-ке өсіріңдер деген. Бұл, қалай деген болады, бір белгілі бір тұрғыда, мысалға, аргументтер болу керек деп, белгілі бір тұрғыда мысалға, қалай ойлайсыз, қазіргі 30% компания келісіп тұрғаны, 30% консенсусқа келу, мысалы Ерлан мырза өзіңіз білесіз, медиатор бар мысалға, бір шу шығармай шешу деген мәселені бар. Осы тұрғыдан келген сіздердің көзқарастарыңыз қалай? Бізге аяққы кездері ең негізгі мәселе осындай еңбек даулары болған кезде мынау еңбек адамы ұтылып қалып жүреді. Өйткені өздеріңіз білесіздер, енді елімізде мынау әлеуметтік процестер, басқа да процестер осы тұрғыдан алған кезде осы еңбек дауы кезінде немесе анау еңбекшілердің әлеуметтік мәселелерін көтеру кезінде бізде осы міндетті түрде еңбек адамдары әрқашан бір екінші бір очеркке тұрып қалады. Ал осы тұрдан алған кезде қазіргі таңда менің ойымша
бұл мәселені екі жақты міндет түрді компромиспен шешу керек. Бірақ шешкен кезде осы біздегі Қазақстанның азаматтарының мүдделері міндет түрді қорғалуы қажет. Мен қайталап айтайын, осы көптеген мәселелер осы компаниялардың менеджментінің, жұмыс берушінің және іс-әрекетінің арқасында бір басқа бір сапалы бір шиеленіс деңгейіне көшеді. Сондықтан заң жүзінде бүгінгі таңда біз жұмыс берушінің мынау еңбек адамының алдындағы жауапкершілігін көтеруіміз қажет. Менің ойымша бұл бүгінгі күндегі ең өзекті мәселелердің бірі. Түсінікті. Енді қараңыз, біз қазір дәл қазір мына бір мәселені айтайық. Мен мысалға, енді әділетті болу үшін мен бүгін эфирге министрлікті де шақырдым, мысалға еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігін. Олар осы 20 минут қалған кезден маған хабарласты, бізде аяқ астынан министрдің тапсырмасы болды, сол себепті біз жұмыста қаламыз, ренжімеңіз, эфирге бара алмаймыз. Жақсы, оны қабылдаймыз, бірақ қараңыз, мен жалпы бұл көптеген кейбір пікірлер бойынша бұл незаконны забастовка, яғни ереуіл, заңсыз ереуіл деп айтып жатыр, мысалы Ерлан мырза. Қараңыз, бірінші кезекте былай болу керек екен. Талаптарын ұсынады, коллективті түрде жинау керек дейді. Одан кейін ол 3 күн қаралады екен, 3 күн. Егер 3 күнде шешілмесе, комиссия құрылады екен. Яғни екі жақтан да комиссия шығады, кеншілерден де және компания берушілерден де. Бұл компания, яғни бұл комиссия келісім татуластыру комиссиясы болып аталады екен. Бұл шамамен 7 күн қарайды екен. Сонда 10 күн болды жалпы саны. Одан кейін егер бұл шешімге келмесе, еңбек арбитражы құрылады екен. Мысалы, халыққа түсінікті болу үшін айтып отырмын бұл жерде. Еңбек арбитражы мемлекеттік органдар қарастырылады, барлығы. Бұл 7 күн қарайды екен. Еңбек кодексі заңы бойынша. Енді қараңыз, жалпы саны еңгезе 13 күн. 13 күн бойы осы мәселе... 7 күн, 10 күн, 17 күн. 17 күн бойы мәселе осылай шешілу керек екен. Енді сіз өзіңіз, мысалы, қазір бірден ереуілге шығып кету, дәл осы, мысалы, бұл айтқан кезде тәуелсіздік күнінің қарсаңында шығып кету, мысалға 17 күннің ішінде шешілу керек па, жоқ әлде бірден мәселені осылай компания шешіпсе керек па? Бұл жерде мәселенің түптамары өте тереңде, осы Арселор Миттлға келетін болсақ, аяқ жарты жылдың ішінде Миттлмен мынау еңбек ұжымының арасында ұжымдық шартты жасау мәселесі өздері созып алған. Ол созып алған кезде, ол жұмыс берушінің кінәсінен созылған. Өйткені, мен жаңа айтып кеттім, осыдан бір жарым жыл бұрын бұл компанияға Украина жақтан бір менеджмент кірді. Олар осы жұмыс процесін, сонымен бірге мынау еңбек процесін әртараптандырамыз деп, ең аяғында, ең негізгі мәселе осының алдында болған еңбек мәселелердің барлығын олар шеттеп, және тек қана біздің өзіміздің өктеміміз, біздің тек қана өзіміздің қойған мәселеміз шешіледі деп, осы жарты жылдың ішінде олар ұжымдық шартты қол қоюды өздері кешеуілетті. Бұл бірінші. Екіншіден, әрбір еңбек ұжымы өзінің еңбек ету құқығын қорғауға құқылы. Сондықтан бүгінгі таңда бұл кісілер жаңағы заңсыз түрде отыр деп айтуға менің ойымша менің аузым бармайды. Түсінікті. Енді біз қазір, дәл қазір маған, мен біраз ArcelorMittal Теміртауды зерттеуге тырыстым. Қазір графиканы берсеңіздер, құрметті режиссерлер. Міне, дәл қазір ArcelorMittal, мысалға 2016 жылы өндірілген өнімдердің сатылымы 557 миллиард теңге болған, таза пайда 56,4 миллиард теңге болған. 2017 жылы 3-5%-ке тағы да өседі деп отыр. Енді болат бағасына келетін болсақ, ең негізгі бұл жерде сталь, яғни болаттың бағасы өскен нарықта, әлемдік нарықта. 2016 жылы болаттың бағасы 333 доллар болса, 2017 жылы болат бағасы 500 доллар болып отыр. Шамамен 42 айындағы, мысалға, орташа өскен бойынша. 2017 жылы компанияның таза пайдасы 50%-ке өседі деп отыр. Енді осы жерде, бұл графиканы алып тастасаңыздар болды. Енді осы жерде Ерлан мырза, мысалы, логикалық сұрақ туады осы жерде. Яғни 50%-ке компанияның таза пайдасы өсейін деп отырған кезде заңдылық тұрғысында өзінің жұмысшыларының жалақысын өсіру керек қой? Тек қана жалақы мәселесі емес. Жоқ, мысалға экономикалық тұрғыдан келген кезде. Әлеуметтік инфрақұрылымға осы ірі корпорациялар өзінің қаржыларын құйып отыру керек. Өйткені қараңызшы, пайда таба отырады. Дүние жүзінде мынандай тенденция бар. Мысалы қараңызшы, жұмыс берушімен тыңдап алыңыз. Жұмыс берушімен жаңа еңбеккерлердің арасында ынтымақ пайда болады. Мынау еңбеккерлер, мынау
өнеркәсіп циклына, сонымен бірге әлеуметтік мәселелерге белсене араласады. Міне осындай корпорациялардың әрқашан тиімділігі артып отырады. Ал біздің арсалар металға келетін болсақ, мысалы үшін әлеуметтік инфраструктура, немесе мынау еңбек жайын, еңбектің жайын көтеру, сонымен бірге мынау осы сол жерде жұмыс істеп жатқан адамдардың адам индексін көтеру мәселелері бойынша олар әрине көптеген мәселелер шешпейді. Қандай мәселе? Ол біріншіден ол жерлерде мысалы үшін шахтада мысалы үшін травматизм мәселесі бар, шахтада өлім мәселесі бар. Сонымен бірге мынау адамдардың демалу мәселесі бар. Міне осылардың барлығы сол жерде еңбек етіп отырған азаматтарға психологиялық үлкен бір жаңа қысым жасайды. Ерлан мырза, сонда қалай аттестациядан өткізеді? Үкімет қалай аттестациядан өткізеді бұл компанияны? Сонда мысалы сіз айтып отырсыз, осы талаптардың барлығын орындамай отырсыз, ол қалай аттестациядан өтті? Ол енді үкіметтік органдарға сұрақ, ол қазір бүгінгі таңда. Сонда еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі аттестациядан қалай өткізді оларды? Оны енді соларға сұрақ қойу керек. Жақсы, түсінікті. Енді өте жақсы бір мәселені көтердіңіз. Енді қараңызшы, мысалы менде салыстырмалы түрде келесі бір мәселе болып отыр да. Мысалға бұл компания, қателеспесем, біріншіден пайда тауып отыр, екіншіден бұл компания, мен шахтыдамын дейді, телефонды алшы дейді, өтініш, WhatsApp-қа жазыңыз шахтыдан болсаңыз. Мемлекеттен көп көмек алып отыра, мысалға, яғни жұмысшылардың жағдайын жасау керек деген пікірге келді. Жақсы, енді қараңыз. Енді мен тағы бір мәселен байқадым, негізі бұларда жұмысшылар саны өте көп екен. Мысалы қараңыз, салыстырмалы түрде Ресейдегі Челябинск қаласындағы Болат департаментінде дәл осындай металмен айналысатын корпорацияда, комбинаттағы 10,000 адам жұмыс жасайды, 10,000 адам. Бірақ жылына 15-16 миллион тонна болат өндіреді екен. Енді қараңыз, ал ArcelorMittal Теміртау Болат департаментінде 10,000 адам жұмыс жасайды. Бірақ өндіріс көлемі тек 3,5-4 миллион тоннадан аспайды. Енді логикалық сұрақ туады. Қазір президент айтып жатыр, цифровизация деп жатыр. Яғни компанияларға енгізіңдер деп бірнеше рет айтты. Мысалы, Қазминералс қазір енгізді, қателеспесем, жұмысшылардың саны 5,000-ға дейін азайды ғой деймін, қателеспесем, әлде 500-ге дейін, 5,000-ға дейін, өте көп азайды мысалға. Енді осы жерде егер де мысалға бұлардың цифровизацияны енгізетін болса, біріншіден, екіншіден жұмысшылардың санын азайтын болса, сәйкесінше еңбек ақы да өседі ғой. Сәйкенше, себебі бұлардың мысалға табатын өндіріс көлемі 3,5-4 миллион. Бірақ 10,000 адам жұмыс жасайды. Челябинскіде Болат департаментінде 10,000 адам жұмыс жасайды, бірақ жылына 16 миллион тонна. Менде осы жерде логикалық сұрақ туып отыр. Яғни мүмкін бұлар жұмысшылардың санын азайту керек шығар. Енді бүгінгі таңда біз жұмысшылардың санын азайт деп қалай айтамыз? Мынау Қазақстанда әлеуметтік жағдай күннен күнге күрделеніп келе жатыр. Бұл біріншіден. Екіншіден, өздеріңіз білесіздер, мемлекеттің де сонымен бірге мына ірі корпорацияларында мынау қоғам мен азаматтардың алдында үлкен өзінің әлеуметтік жауапкершілігі бар. Біз осыны әрқашан ұмытпауымыз қажет. Егер бүгінгі таңда бұлар қазір адамдарды жұмыстан шығаратын болса, онда біздің елімізде өте үлкен жаңағы әлеуметтік даулар пайда болады. Біз осыған біз бара аламыз ба? Бұл біріншіден. Бұл жерде мынау осы компанияның жаңағы таза пайдасы мен мынау әлеуметтік әділеттілік арасындағы үлкен бір жаңағы мәселе туындайды. Сондықтан менің ойымша мынау компанияның жұмысын оңтайландырғанның өзінде сол жердегі азаматтардың барлығы өзінің жұмыс орнын сақтап қалу керек. Бұл ең негізгі мәселе. Түсінікті, түсінікті. Қазір бізге WhatsApp-қа сұрақ келіпті. Жалпы Қазақстанда еңбек шарты жиі бұзылады, соған байланысты жұмыс берушіге деген заңды қаталдандыру керек сияқты. Осы жерде Ерлан мырза, мен сұрағым келетіні, мүмкін кодексті, еңбек туралы кодексті қайтадан қарауымыз қажет шығар. Мүмкін сіздерде осыған байланысты ұсыныс бар шығар федерацияда. Ол мәселе қазір қаралып жатыр. Негізінде осы еңбек шарттарының сапасын арттыру. Сол еңбек шарттарының сапасын арттыра отырып, сол еңбек шарттарының ішіндегі әрбір пунктілерге мынау жұмыс берушінің заң алдындағы жауапкершілікті арттыру мәселесі әрине бүгінгі таңда ол өзекті. Ол тек қана бұл компанияда емес, ол осы бүкіл Қазақстан бойынша ірі компаниялардың барлығында бұл мәселе өзекті, және де мынау кәсіподақтар ол мәселені қазір көтеріп жатыр мәжілісте де, үкіметте де. Түсінікті. Көп рахмет. Келгеніңізге шынын айту керек, ашығын айту керек, өйткені өте маңызды тақырып.
Буған, өйткен барлығымыздың, бүкіл осы Қазақстанның, мен деген азаматтарының барлығы бұған көңіл аудару қажет деп есептейміз. Себебі проблеманы мүмкіндігінше шиеленістірмей шешкен өте тиімді барлығы үшін, екі жақ тарап үшін де. Себебі біз елімізде бірлік болған қалаймыз. Екі жақ тарап деп айта бермеңіз. Ең бірінші, мынау жұмыс беруші, мынау заң алдындағы өзінің міндеттерін орындау керек. Жоқ, екі жақ тарап үшін де тиімді деймін. Екі жақ тарап үшін де тиімді. Тарап үшін де дұрыс шешілген тиімді. Көп рахмет, Ерлан Мырза. Әлде бұл тақырыпты біз құрметті көрермен назарымызда ұстайтын боламыз. Себебі көптеген WhatsApp-қа сұрақтар келіп жатыр, өте көптеген ұсыныстар түсіп жатыр. Бұның барлығын қазір Кәсіподақ Федерациясы төрағасы кеңесшісіне беретін боламыз. Ары қарай бұл кісілер қадағалауында ұстайды деген ойдамыз. Біз де назарымызда ұстауға тырысамыз. Ертеңге дейін сәттілік бізбен бірге болсын. Рахмет, Ерлан Мырза.